Ақтауда мектеп түлектеріне мейрамханаларда кеш өткізуге тыйым салынды. Бұл туралы білім басқармасының басшысының орынбасары Гүлмира Мамаева хабарлады. Оның айтуынша аниматорларды, мерекелік агенттіктерді шақыруға, көліктер жалдап, көшеде экскурсия өткізуге болмайды. Сондай-ақ қаражат жинап, мұғалімдерге сыйлық беруге де рұқсат жоқ. Мектеп бітіру кешін мектепте және білім беру ұйымдарында ғана өткізуге рұқсат. Биыл өңірде 7500-нан астам түлек мектеп бітіреді.